Сен мені еліктірдің, желіктірдің, бір емес бірнеше рет өліп тұрдың. Армандай жалғыз ауыз сөзің үшін. Тағдырдың сыйын да сынын да арқалай білген арда азамат Құман Тастанбеков туралы том-том кітап жазуға болады. Тұғыры биік тұлғаға тағдырдың тартқан ең үлкен сыйы қазақтың түлеген атануы. Бақилық болғанына бір жыл өтсе де қараша халық та, өнердегі бауыр да алаштың айтулы азаматы мәңгі ел есінде бола береді дейді. Театр мен кино саласында қатар жұлдызы жанған әртістің Әкем театрда соңғы рет Жүрек жүрек ауыртпай қойылымында басты кейіпкердің рөлін ерекше сомдағанын айтады спектакльдің режиссері Исмухан Обаев. Сахнаға бір шешілді дейсіз, ағылды дейсіз, көсілді дейсіз. Анау жүрісі өзінің, мына көзқарастары бәрі өзі сондай бір. Анау шалдың интеллектуалды орын, балашағыз тастап кеткен, жалғыз қалған, үй сатылып кеткен ауылдан қалаға кеп келінің қолында ит болып жүрген интеллигент шал ғой. Сөйірді соның бір философиялық астарын ашатын үлкен монологтарда көзінен аққан жас, парша-парша. Өзіне ұстай алмай. Сонда Алла сездірді ме, өзі сезді ме? Иә, сахнаның тарланы тылсым күштің әсерін сезсе керек сол күні. Кешкі қойылымнан кейін есағасымен қол алысып төс қағыстырыпты. Ал халық әртісі Асанәлі Әшімов Құман Тастанбековпен соңғы рет ақшқа іс сапарға барған екен. Сонда бауырымды қатты құшақтамағаным үшін қазір қынжылып отырмын дейді досағасы. Ал Қыжыбек пен Төлегеннің махаббаты өнерде ғана емес, өмірде де тағдырының тармағы тәтті тоғысу үшін қосқан үлесін еске алды халық әртісі. Екеуінің ұжымын құруды ұйымдастырдық. Ол кезде Меруерт Асау, кезі жұбас көбей, біраз бұлқыған кездері болды. Басқасы арада ешқашан өтірік өсіп айтпайды. Осы Америкаға барған соңғы поездкада әттігіне сол Құманды деген бір құшақтап, айбалап бір сүймедім деп өкініп қалдым. Құман Тастанбеков алғаш Қыжыбек фильміндегі Төлеген рөлінде ойнағаннан кейін қыс, мазасыз маусым, ағам менің, ерекше күн, аққулар ұшып келеді, махаббат жаңғырға, алаң шеті, өрнек сынды фильмдерге түсті. Ал театрда Мұхтар Әуезовтің Айман Шолпан, Қаракөз және Еңлік Кебек, Шыңғыс Айматовтың Ана жер ана және Аққеме, Әбдіжәміл Нұрпейісовтің Қан мен тер және басқа да көптеген қойылымдарды сахналаған. Қазақтың Төлегеніне еліктеп өнерге келген актер Омар Жұмабекұлы 37 жылдан бері Құман Тастанбековтың өнерінен бөлек өмірдегі өресі биік тұлға болған үшін алдында басымды иіп өтемін дейді. 20 жылдан бері Әкем театрдың бетерлеу бөлмесінде бірге отыратын Омар Қиқымов досағасының әрбір рөлге дайындығына куә болыпты. Есте сақтау қабілеті ерекше болғанымен Құман Нұрмағанұлы кез келген қойылымға ыждағаттылықпен алдын ала әбден дайындалатын дейді. Сондықтан да мадақтаудың ең биігі қазақтың Төлегеніне бұйырды. Ол халықтың сөнбейтін ыстық ықыласы. Төлеген деген даңқыменен қара жерді қақ айырды. Халқының алақанында болды. Соншалық жаңағы әлдилеп, одан артық қандай атақ, одан артық қандай құрмет керек халқының сондай құрмет деген. А бірақ соны Құманаға көтере білді. Бұл кісінің қасиет, а басқа бір болса мүмкін басқадай болар ма еді. Сол атақ дәрежесін, сол абырой беделді басқадай пайдаланар ма еді деп ойлаймын. Актердің сыртқы келбеті қанша әрлі болса, ішкі жан дүниесі де сондай нұрлы еді дейді Әкем театрдың әртістері. Сырнайды сызылта ойнайтын сері жігіттің жетістігіне куә болып келген әріптестері Құман Тастанбековтың есімі алтын әріппен жазылатын тұлға екені даусыз дейді. Көңілі кіршіксіз адал жанның ғұмыры ұзағынан болсын деп күллі қазақ тілесе де ғасырда бір туатын тұлғаның жұлдызы жарқ етіп өте шықты. Десеңде ауыр екен, індет екен, қартаю тірі жанға міндет екен. Секіріп 80 белден 90 асып жеткейсің 100 дейтұғын күнге өкем деп жазып тілек айтып едім. Бірақ ол Алланың қолындағы іс екен.